Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа жолдауында айтылған G-Global идеясы бүкіл дүниежүзі мемлекеттерін дағдарыстан шығаруға мол мүмкіндік туғызады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Дүниені шарпыған дағдарысқа жеке дара емес, бірігіп қарсы тұру керек. Бүкіл әлемге жаһандық ынтымақтастық қажет. Брюссельде Қазақстанның Бельгия мен Люксембургтегі төтенше және өкілетті елшісі Ерік Өтембаевпен кездесу барысында Еуропалық инвестициялық банктің экс-президенті Филипп Майштат осылай деді. Ерік Өтембаев екі жақ арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға қосқан үлесі үшін Майштат мырзаға ел басатынан тәуелсіздіктің 20 жылдығы мерейтойлық медалін табыс етті. Әрине, үлкен 20-лық форумы үлкен 8-дікке қарағанда ауқымдары беделді бірлестік. Бірақ мен бұл да жеткіліксіз деп ойлаймын. Астаналық экономикалық форумда президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл идеясы айтылды. Шын мәнісінде барлық елдер бүгінде бір-бірімен ынтымақтасулары керек. Қазақстан бұл жерде Қытай мен Еуропаның арасында өте маңызды рөлді ойнайды.